Нұр Отан партиясы елдің әл-ауқатын артыру мақсатында 22 іргелі жобаны жүзеге асырады. Құжатта шағын және орта бизнеске инновациялық технологияны енгізу, кәсіпкерлер үшін шағын несие беруді ұлғайту және цифрландыру бағдарламасын іске асыру көзделген. Осы мақсатта елімізде 1000 IT сыныптар ашылады. Онда оқушылар бағдарламалау және робот техника негіздерін оқып үйренеді. Ал кітапханалар заманауи білім орталықтары ретінде қайта жаңғыртылады. Бұл жөнінде партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев Павлодарға барған сапарында айтты. Толығырақ тілшіміз Болат Аманбаевтың бейнематериалында. Қазақстан электролиз зауыты еліміздегі серпінді жобалардың бірі ретінде салынған кәсіпорын. Жылына 250 мың тонна дайын қалай шығарады. Өндірісте соңғы үлгідегі сандық технологиялар қолданылады. Бұл төртінші өнеркәсіптік жаңғырту бастамасының жемісі. Еңбек ұжымымен кездескен Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары президенттің 5 әлеуметтік бастамасының маңызына ерекше тоқталды. Бұдан соң жетекші партия мен Республикалық кәсіподақтар федерациясының бірлескен жиыны өтті. Еңбек адамының құқығын қорғау, әлеуметтік жағдайын жақсарту жолдары талқыланды. Бұл бағыттағы жұмыстарды бірлесе атқару үшін меморандум бекіді. Бұл құжат біздің елбасымыз президент Назарбаевтың әлеуметтік мемлекет қалыптастыру және әрбір адамды мемлекеттің ең басты құндылығы деп тану жолындағы ауқымды реформа жасау және жаңғыруға бағытталған мемлекеттік саясатын қолдауға негізделген. Осы жолы саяси партияның жаңа даму стратегиясы жария етілді. Құжатқа жаңғыру аясындағы тың бастамалар мен идеяларды топтастырған 22 жоба енген. Негізгі басымдылық интернет пен әлеуметтік желіге беріледі. Бұл заман талабы. Соған орай елімізде 1000 IT сыныптар ашылады. Бұл енді IT класстарында балаларды программалаудың және робототехниканың негіздеріне үйрететін боламыз. Бұл үшін енді арнайы біз енді бренді шетелдің бір тәжірибелерін қарап жатырмыз. Сонымен енді бұл класстар, бұл енді мектептегі осы енді беріліп жатқан пәндерге қосымша факультативті түрде берілетін болады. Жаңа жобалар 9 бағытты қамтиды. Шағын және орта бизнесті инновациялық тұрғыдан дамыту, ашық ақпараттық қоғам, цифрлық Қазақстан, ауыл балаларын ағылшын тіліне үйретудің нақты жолдары көрсетілген. Сапар барысында Мәулен Әшімбаев жастар бастамаларын дамыту орталығы мен білім ошақтарын аралады. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.